Сондай-ақ энергетикалық хартияның бас хатшысы да елімізді бүгінгі мерекемен құттықтады. Урбан Русны Қазақстанның азғана уақытта экономикасы дамыған қуатты мемлекетке айналғанын айта келе, аймаққа үлгі көрсетіп отырған жеткізді. Әрі ұйыммен ынтымақтастықтың жыл санап нығайып келе жатқан тілге тиек етті. Айта кетейік, энергетикалық хартия біздің елімізбен жасты. Былтыр Қазақстан ұйымның мүшесі ретінде оған төрағалық етті. Я думаю, что вот та история, которую прописал Казахстан. Қазақстан осы 24 жылда аса зор жетістікке жетті. Әрине, бұған қол жеткізу оңай емес. Сіздер дұрыс қабылдаған шешімнің арқасында жолда кездескен барлық қиындықтарды еңсердіңіздер. Бастысы, ертеңгі күнге сенімен қарай алатындай тәуелсіз мемлекет құрдыңыздар. Ағымдағы жылы әлемде түрлі қиындықтар болып жатыр. Соған қарамастан, сіздер дамып келесіздер. Мен қазақ еліне табыс тілеймін.